Махир тамақ алуға кіріп кеткенде, оны өлтіруге келген адам балконға шығып, қаруын сайлап дайын тұрады. Махир шыққанда атып тастаймын деп. Махирді дәлдеп енді шүріппені баса бергенде, көшеде митинг басталып, бір топ адам келіп, Махир солардың ілегімен әрі қарай кетіп қалады. Ал анау жауыз аталмағаннан кейін жынданып, ол да өз жөніне кете береді. Балалар үйінің алдында баяғы мүждені күтіп отырып, екеуі тамақтарын жеп алады. Сөйтіп, кәдімгідей чу-чу-чу деп әңгіме айтады. Осылардың чу-чу-чулары бітпейді. Фарида: Махира, мен сені осы қалпыңда жақсы көрем, кедей болсаң да анау-мынау деп алдында Махир айтқан еді ғой, саған, наверное, оқыған өзің сияқты адвокаттар тыңдайтын шығар деп. Баскетшілер Жемалмен кездесіп, бүгін аталмадым, ол жерде митинг болып, полиция қаптап кетті дейді. Жемал жынданып, немене, қашан атасын, тезірек осыдан құтылайық деп, ертең атамын дегенде, ертеңге дейін менің уақытым жоқ деп, анау болса, онда бүгін кешке оның үйін атып салайын, төсекте жатқан кезде өлтіремін деп, сонымен ертеңге дейін қалдырма деп барлығы кетеді. Маған Белгин жылап келіп, директордың адресін сұрағанда аяп кеткеннен берген болатын. Одан кейін 2 күннен кейін оның өлі денесін табылғаннан кейін бұны Белгиннің істегенін білдім деп, сол туралы айтып отырады. Белгин өзінің балалар үйіндегі ұстазы Недиме ханымға келеді. Өзін Севда деп таныстырып, әдейі қал жағдай сұрауға келген едім деп. Недиме ханым да ештеңе аңғармастан, оны Севда екен деп оны қабылдайды. Илкнур сейістен хат алып, ол жерде: құрметті Илкнур ханым, сізді көрмеген әрбір минут мен үшін тұзақ. Қай жерде, қашан кездесемін десең, мен сол жерге келемін. Маған бір күнде 1 сағат уақытыңызды бөлші деп. Илкнур бақыттан басы айналып отқанда Сангүл келіп, сізбен сөйлесуім керек деп. Мен Ясинге күйеуге шыққым келмейді. Мен Османды жақсы көремін, бірақ Осман да қазір маған қарамайтын болған деп. Илкнур болса, ол сені жақсы көрсе, ол қаған қарайды, онымен сөйлес, мен қазір өзгергенмін, махаббатқа сенемін деп, Сонгүлді құшақтап, өзімен өзі бақытты отырды. Неждет Селимді шақырып алып, Мылхауды шақырып кел, одан ешкім жеңіліп көрмеген, көреміз, Махир одан жеңіле ма деп. Енді оны фук деп атып тастаймын деп Селимге барып, Мылхауды ала кел, неғып тұрсың деп айқайлайды. Мехмет Сайынбейдің газетке берген мақаласын оқып отырғанда Селим Мылхауды да әкеледі. Сөйтсе, Мылхау дегеннің дөу біреу екен, түгіп сөйлемейтін болғаннан кейін оның бәрі Мылхау дейді екен. Неждет соған қуанып, ой, қалайсың, анау да мынау саған бір шаруа бар деп, олмен, айтады, оған бәрін түсіндіреді. Мехмет Сайынбей Селимге хабарласып, бір шаруа бар, мені келіп алып кет деп, кетіп бара жатқанда, Кереме ханым қайда барасың дегенде, сен қатынның шаруаң болмасын деп ұрсып кетеді. Селимді шақырып алып, оны Сунаның үйіне жібереді. Сондағы ойы Фариданың Сунаның үйінде екенін анықтау. Селим Сунаға барып, Фарида ханыммен сөйлесуге болады ма дегенде, үйінде жоқ қой, Фарида, мынау не істеймін деп барады, бір айналып қайтып барады. Фарида ұйықтап жатыр, басым ауырып жатыр, сөйлеспеймін деп жатыр деп өтірігін қоя салады. Селим жарайды деп кетеді, Мехмет Сайынбейге келіп айтады, машинада отырған. Фарида ханым ұйықтап жатыр екен, басы ауырып дейді. Мехмет Сайынбей енді оған сенбейді ғой. Қазір көреміз деп ол да ойланып қалады. Жемал ертең Махирдің өлген деген жаңалығын естіген кезде барлығыңа шампанский ашып беремін дейді. Қайсысын қаласаңдар соны үшін ашам дейді. Ол бәледен тезірек құтылайықшы, әйтпесе бәріміздің тірлігімізге араласып бітті ғой дейді. Өзі батыр әрі ақылды адамнан айырылып қаламыз деп өкінбейсіңдер ма деген. Жемал, қойшы соңында микроб сияқты барлық жерде шарлап баратыр ғой деп Сейіс Жемал кімге айтады, Жүсіпке. Қоя қойсай, бір өзімізге жақсы құтылсақ, одан ертерек құтылсақ, өзімізге жақсы деп. Селимге сенбеген Мехмет Сайынбей Сунаның үйіне келеді ғой. Фарида бар ма деп. Суна өлді, енді не деймін деп ойланып қалады. Тамақ жеп отырып Белгин өзінің әңгімесін бастайды. Сіз басшыны білесіз ба бұрынғы? Соны өлді деп жатыр ғой. Естідіңіз ба дейді. Оны да Белгин өлтірді деп жатыр. Неге екенін білесіз ба? Мен бір өсек естіген едім. Басшы көп уақыттан бері Белгинді зорлап келген екен. Байғұс қыз-ай деп. Сіз оны естіген шығарсыз, бірақ бұл шын ба өтірік ба білмейміз ғой деп. Ал Недиме ханым аяқ-қолы дірілдеп су ішіп, енді біледі ғой, өткені оның неден бәрі хабары бар екенін. Ал Белгин болса әңгімесін жалғастыра береді. Белгин сізді де іздеп жатқанға ұқсайды.
одан да хабарыңыз жоқ шығар, иә дейді. Сөйтіп Недиме ханым не істерімді білмеймін деп отқанда Белген айта береді, қайта айта береді. Енді бұның бәрі өсек қой, қауесет қой. Мен өзім естігенімді айтып жатырмын. Сіз былай уайымдамаңыз, бәрі де жақсы болады деп. Әңгіменің мәнісі былай болады ғой. Белген кішкентай кезінде балалар үйінде жүрген кезде ана сұмырай бастық оны өзінің бөлмесіне шақырып алып күніге кешке зорлаған екен. Ал мына Недиме ханым болса, оны ешкімге айтпаған, яғни полицияға да. Бастық бұны қорқытып қойған екен. Егер полицияға шағымданатын болса, менің сенің әке-шешеңді өлтіремін деп. Сондықтан Недиме ханым аузын жауып үндемеген екен. Ал Белген болса, кішкентай қыз, одан көмек сұраған кезде бұл сен әшейін жай түс көріп жүрсің, ешкімге ешнәрсе айтпа, сен өтірік айтып жатырсың деп Белгенге сенбей қойған екен. Яғни сенсе де ешкімге айттырмай қойған екен. Белген Назиме ханымнан кек алуға келген екен. Оның тамағынан қысып ұстап тұрып, мен сені өлтіремін, азаптап өлтіремін. Сол кезде мен қалай қиналсам, сен де қазір солай қиналып өлесің дейді. Мен өте кішкентай едім, мен қорғансыз болатынмын. Ол мені бөлмесіне алып кетіп, күніге кешке мені қинап зорлағанда, сен үндемей қарап отыратын едің. Бәрін білгенмен маған түк көмектеспейтін еді. Сен бәрін білдің, бірақ ешкімге ешнәрсе демедің. Енді сені қазір азаптап өлтіремін. Сол кезде мен саған қалай жалынсам, сен де қазір маған солай жалынатын боласың. Назиме ханым, мен ештеңе жасай алмадым, менің қолымнан ешнәрсе келген жоқ, ол мені қорқытты дейді. Сол уақытта есіктен Махир да кіріп келеді. Махир Белгенге қарап, Белген жасама, өзіңе күнә алма дейді. Ал Белген болса, тыныш тұр, сен менің басымнан не өткенін білген жоқсың. Кішкентай кезінде мен қаншама қорлық көрдім. Мына кісі соның бәрін біліп тұра, ешкімге ешнәрсе деген жоқ. Ал ана албасты мені зорлаған кезде ауырмайтын шығар деп мен көздерімді жұмып алатын едім. Жоқ, бірақ жан тәніммен қоса ауырғанымен қоймай, жүрегімде өртенді дейді. Махир, мен білемін, өте өкінішті жағдай. Бірақ бұл кісіні өлтіріп, сен одан сайын қиналасың дейді. Саған ар азабы маза бермейтін болады. Ал бұны заң орындары жазалайтын болады деген кезде Белген жоқ дегенде Махир, мен бұл кісіге көмектесуге келген жоқпын. Белген, мен саған көмектесуге келдім деген кезде Белген пышағын тастап жылап қала береді. Махир Белгенді құшақта, бары артта қалды, барлығын ұмытасың деп Белген қатты өкіріп жылайды. Полиция Недиме ханымды тергеу үшін полиция учаскесіне алып кетеді. Ал Белген ертең келетін болып келіседі. Сөйтіп Махир Белгенді үйіне шейін апарып тастау үшін далаға шығады. Фарида Махирдің аман есен шыққанын көріп үйіне қарай кетеді. Алдын Махир үйге қайт дегеніне тыңдамастан ол бір жерде тығылып қарап тұрған еді. Үйіне келіп Махирді күтумен болады. Махир Белгенді төсегіне жатқызып, өзі кетейін деп жатқада, ал Мұрат болса барлығын тыңдап тықылып тұрады. Белген Махирдің қолынан ұстап, рахмет саған Махир, мен бүгін бірінші рет түнде тыныш ұйықтайтын шығармын дейді. Махир кеткеннен кейін Мұрат келіп, не болды Белген, қалың жақсы ма? Немене әне бір толық әйелді өлтірдің ба дейді. Анау Белген айтады, жоқ, өлтірген жоқпын. Махир келіп мені құтқарып қалды деп сөзі анау жынданып кетеді. Ойбай, сол Махирден қашан құтылады екенбіз? Бүгін Сарының адамдары барып үйінің быт-шытын атып тастайды да, сөйтіп содан құтыламыз. Белген оны естіп алып, ойбай, Махир деп өзінен жүгіріп барады. Махирға айтады, үйіңе барма, сенің үйіңді атайын деп жатыр ана Сарының адамдары деп. Ана ойланып қалады, өлә үйде Фарида бар еді ғой деп. Сөйтіп Сарының адамдары үйді қоршап, енді барлығы қаруларын алып, көздеп үйді атайын деп жатады. Біреусі 3 саусағын жоғары көтеріп тұрады, 3 дегенде қазір атасында деп. 91-ші бөлімнің соңы.